Сәлем достар, бүгін кәдіден мини рулеттіктер дайындайтын боламыз. Оған керекті заттар кәді, яғни кабачок қажет болады, және қызанақ, сарымсақ, аскөк, үккіштен өткізілген ірімшік, ұн және 2 жұмыртқа қажет болады. Мен бұл жерде кабачокты, яғни кәдіні бірден жуып тазалап, кесіп дайындап алдым. Осы кесілген кәділердің бетіне аздап тұз себеміз. Және де жұмыртқаға да кішкене себеміз тұзды. Жұмыртқаны жақсылап, тұзды ергенше жақсылап араластырып аламыз. Кәдіні қоруға жұмыртқаны және ұнды пайдаланамыз. Ал мына жерде үккіштен өтілген сыр, аскөк және сарымсақты бірге майонезбен жақсылап араластырып, қазір оны салмасына қолданатын боламыз. Ал ең алдымен кабачокты ұнға жақсылап аунатамыз. Оны жұмыртқаға батырып алып, қызып тұрған табадағы майымызға салып қуырып аламыз. Осылай алдымен ұнға және артынша жұмыртқаға жақсылап барлық жерін тегізіп, аунатып алып, табадағы қызып тұрған майға қуырып аламыз. Асты қызарған соң келесі бетін аударамыз. Бұл жерде от орташа болу қажет. Қатты болатын болса күйіп кетеді. Ал ақырын болатын болса, онда біздің кәділеріміз өте майлы болып қалады. Сол үшін орташа отта пісіреміз. Екі жағы да қатты қызарған соң кәділерімізді табадан аламыз. Және оларды суытып аламыз. Кәділеріміз суығанша біз салмасын әзірлеп аламыз. Ол үшін үккіштен өткізілген ірімшікке майонез, сарымсақ және аскөкті қосып, барлығы біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Қатты сұйық та емес, қатты қою да емес, осылай орташа көлемде әдемі болып салмамыз дайын болды. Енді суыған кәділерімізді алып, салмамызды әдемілеп жағамыз. 1 чай қасықтан жақсақ жетеді бір кәдіге. Және 1 чай қасық туралған қызанақты салып, әдемілеп орап, арнайы таяқшаның көмегімен қыстыратын боламыз. Барлығын осылай жасап шығамыз. Әдемілеп, әсемдеп сыйлы қонақтарға да ұсынуға болады. Жасап көруге кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын.